31-ші арнаны қосып, таң сәріні көріп отырған барша көрерменге қайырлы таң дейміз. Иә, қайырлы таң, құрметті достар, Бақтияр. Жаңалық туралы айтып жатырмыз ғой, енді жақында ғана Астанада мемлекеттер неге дамымай қалды кітабының таныстырылымы өтті. Бұл шараға кітап авторы Джеймс Робинсон қатысып, оқырмандармен кездесті. Иә, мазмұндама баспасы аталмыш кітапты қазақ тіліне аударған екен. Алдында да айтқан едіңіз ғой, біздің кітаптарымыз немесе шетелдік оқулықтар неге дұрыстап қазақ тіліне аударылмайды деген сияқты. Сол себепті бір ерекше қонағымыз бар. Бүгін осы кездесу және мазмұндама баспасының өзге де еңбектері туралы баспаның редакторы Баян Хасановамен әңгімелесетін боламыз. Барлық сұрақтарыңызды сол кісіге жолдасаңыз болады. Баян ханым, қайырлы таң. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Қаныңыз қалай, көңіл күйіңіз қалай? Көңіл күйім жақсы. Біз енді кеш тұратын адам едік бүгін. Ерте тұрып келіп қалып жатырмыз. Кішкене ағзамыз әлі оянынқырамай жатыр, санамыз. Алдымен сізге алғыс айтқым келеді. Өйткені шын мәнінде бұл мені мазалап жүрген тақырыптардың бірі еді. Шетелдік бестселлерлерді, шетелдік әлемдік классиктардың шығармаларын қазақ тіліне неге аудармайды деп мен алдыңғы бағдарламаларда айтқан едім. Сіз сонымен айналысып жатыр екенсіз. Үлкен алғысымды айтқым келеді сізге. Енді өткен шара туралы айтып өтсеңіз, өзгешелігі, ерекшелігі неде болды? Ол шара біріншіден Астана қаласында болды. Мен өзім бармадым, өкілдеріміз барды. Негізінен ол кісімен кездесу басқа бір тақырыпта болған. Енді біз ол кісінің жаңағы, онымен бірге жаңағы Дарем Аджамоғлы деген түрік жазушысы екеуі бірге аударған ғой сол кітапты. Аударғандықтан біз осы жақтағы сол кітаптың жаңағы авторы ретінде қатыстық ол шараға. Негізінен саяси тақырыптар қозғалған жалпы сол. Кітап туралы, енді сол жерде жаңағы кітапқа автограф алып, көптеген жаңа оқырмандар барған. Шара бұлай ойдағыдай өтті деп бізге естілді, хабарлардан көріп жатырмыз, өзіміз қатыспадық. Бәрекелді, өте қуаныштымыз. Баян ханым, мазмұндама баспасы, әлемдік бестселлерлерді қазақ тіліне аударатын баспа. Осы уақытқа дейін қанша әлемдік әдебиет қазақ тіліне аударылды? Көп, өте көп аударылды. Біз жылына жоқ дегенде 30-40 кітап аударып шығаруға тырсамыз. Бәрекелді, керемет, керемет. Қазір енді 2019 жылдан бастап осы кітаптарды аударумен айналысып келе жатырмыз. 19-дан бастап? 2019-дан бастап. Негізінен енді жаңа сіз айтып отырсыз ғой, қазақ тіліне аударылмайды деп аударылады. Өте көп аударылып жатыр. Тек қана біз ғана емес, бірнеше баспа бар. Қазір шетелден арнайы жеке авторлардан, авторлық агенттіктерден құқықты алып, ағылшын тілінен тікелей қазақ тіліне аударатын баспалар бар. Соның бірі және бүгінгі таңда өте ауқымды еңбек етіп жатырған осы біз мазмұндама баспасымыз. Бізде тіпті мынандай бір кітаптар бар, әлі орыс тіліне, өзге тілдерге аударылмаған, тікелей ағылшын тілінен қазақ тіліне аударылған да кітаптар бар. Аударылмайды дегенім, бұл бұрыннан көкейімде жүрген сауалдардың бірі еді. Енді сіздер кеше ғана бастадыңыздар ғой, 19-дан бастап тұрсыз ба? Ал мені бұл бұрыннан мазалап келе жатқан сұрақ. Иә, мүмкін айтылмайтын шығар ашық түрде. Осы орайда қанша тиражбен шығады сіздердің кітаптарыңыз? Сұранысқа ие ме жалпы қазақ тілінде? Өте жоғары сұраныста қазір. Оны біз енді оны бір ғана неден көруге болады, мынандай бір жағдайдан. Біз шағын топпен бастағанбыз 30 кітапты. Осы 3 жылдың ішінде біз қазір үлкен бірнеше адам жұмыс істейтін кеңсеге айналдық. Сол адамдардың барлығын жаңағы қамтамасыз етіп отыр. Одан бөлек сыртта фриланспен жұмыс істейтін аудармашы редакторларымыз бар. Барлығы осы мазмұндама баспасының таптарын аударып, барлығы қамтамасыз етіліп отыр деп айтсам болады. Баспаның соңғы аударған шығармалары қандай? Және де сіз бізге бірнеше кітаптарды алып келген екенсіз? Иә. Бұл жерде Джордж Оруэллдің 1984 деген әйгілі романы, классикалық антиутопиялық шығарма. Бұл кітапты осы 2019-20 жылдары мен өзім аударғам. Енді бұл кітапты оқысаңыздар білесіздер, ойдан шығарылған әлемдер, бірақ өте қазіргі әртүрлі елдердегі, авторитарлы елдердегі саяси жағдайларға өте ұқсас.
оқығанмын, осы жердегі большой братты не деп аударыңыз? Көкең саған қарап тұр деп алды. Большой брат смотрит на тебя деген, көкең саған қарап тұр деп алдық. Енді негізінде бір тілден басқа тілге аудару барысында көптеген ерекшеліктерді ескеру керек қой. Енді мен өзім де тіл маманы, филолог болғаннан кейін, оларға тән дүниелерді біздің қазақ тілді оқырманымыз түсіну үшін біраз нәрсені өзгертуге тура келеді. Ол үлкен еңбек. Мысалы үшін бір кітапты аудару үшін сіздің қанша уақытыңыз кетеді? Кітаптың көлеміне байланысты, егер ол үлкен, мысалы, мың бетті кітап болса, адам бір жыл отыруы мүмкін. Бір жыл бойы отырады. Адамның физикалық мүмкіндігі бір айда 100-150 бет аударма. Мәселен, сонымен есептесеңіз, егер ол 300 бетті кітап болса, адам 2 ай аударады. Оның әр сөйлеміне ойлану керек, оның үшіне біздің қазақ тілінде, ағылшын тілінде көптеген терминдер жоқ, әлі түсініктер жоқ, солардың барлығын қазақшалаймыз ба, оның бәрі талқыға түсет, бізде редакция алқасы бар, мысалы, талқыға түсет, біз оны қазақшалаймыз ба, әлде сол термин күйінде қалдырамыз ба, енді ол үлкен еңбек, көзім айы кетеді қанша, ол кәдімгідей үлкен жұмыс, одан бөлек, ол аудармашыдан бөлек, осы жерде айта кетейін, ең үлкен жұмыс редакторлардың жұмысы. Аудармаш, өйткені бізде, мәселен, ағылшын тілінен қазақ тіліне аударған кезде, ол қазақ тіліндегі жаңағы әдемі көркем сөздерді аудармашы кейде бере алмай қалып жатады. Өйткені ол мағынадан ауытқымау керек. Аудармашының мақсаты мағынадан ауытқымау. Сол кезде редакторлар былайша айтқанда қазақ тіліндегі мәтінді қазақ тіліне аударады ғой. Бізге түсінікті жасау үшін редакторлар өте көп еңбек сіңіреді. Енді көп жағдайда біз кітаптың аудармашысы, мына кісі деп аудармашысын айтып жатырамыз, ортада редактор қалып қояды. Ал негізінде еңбектің 50% редактордікі десек болады. Сол үшін біздің негізі оқырмандарымыз, жалпы көрермендеріміз ренжіп жатады да, неге біздің кітаптар қымбат деген сияқты, ол бір кітаптың артында қаншама адамның еңбегі тұр, қаншама қаражат тұр, оның жаңағы типографиялық шығындары деген сияқты. Жалпы енді білім қымбат болу керек, сол заманға келе жатырмыз ғой. Сапасы да керемет негізі байқайтын болса. Иә, өте керемет. Ал әлемдік әдебиетті қалай іріктейсіздер, Баян ханым? Мысалға, арнайы бір сауалнама жүргізесіздер ме, әлде қалай? Бізде Нью-Йорк Таймс-тың бестселлерлері бар. Көбінесе бестселлер аударамыз. Қазіргі уақытта жастар арасында көп оқылатын бестселлер кітаптар. Одан кейін Амазон деген кітап дүкені бар ғой, интернет дүкені білесіздер. Амазонның тарихында аудардық, біз бәрі-бәрі дүкен деп жақында шығады. Сол жерде рейтинг болады, рейтингтерге қарай анықтаймыз. Ол енді ол кітапқа жеткенше де үлкен жұмыстар жасалады. Кітапты, қандай кітап көп оқылады, анықтау, одан кейін оның авторымен немесе жаңағы баспалармен, шетелдерде көбінесе авторлармен тікелей жұмыс істелмейді. Шетелде баспа агенттіктер болады, кәдімгі әдеби агент дейміз ғой бізде. Сол әдеби агенттерге шығамыз, олар поштамен ғана сөйлесе, және біздің жазған хатымызға олар бірден дереу жауап бере қоймайды. Бірнеше күн күтеміз, кейде апталап күтеміз. Одан кейін жаңағы хабар алмасу жүреді, біз кімбіз, олар кімдер, біз немен айналысамыз деген сияқты әртүрлі жаңағы сұрақтарға жауап беріп барып, соңында құқығына келсеміз. Оның енді белгілі бір ақысы бар, ол да төленеді деген сияқты. Бәрекелді, аңа, үшінмен де, қандай керемет әлемдік әдебиетті аударудың өзі осындай бір керемет жүйеге салынған екен сіздерде. Иә, жүйеге салынған, және мына жерде мысалы 1984 Джордж Оруэлл деген автордың қайтыс болғанына 70 жыл өтсе, егер автордың, бұл халықтың игілігіне айналады, народное достояние дейді ғой, public domain. Ол кітаптарды біз ашық дерек көздерден алып аудара береміз. Онда рұқсат етіледі. Рұқсат етіледі, иә. Ал мысалы үшін жоғарғы оқу орындардан сіздерге хабарласама, осындай бір көлемдегі кітаптарымыз бар еді, оқулықтарымыз бар еді. Себебі мен неге айтып жатырмын, студенттермен жұмыс жасайтын болғаннан кейін бізде көп оқулықтар енді соңғы жылдар мүмкін көбейген шығар, бірақ оның алды қазақ тіліндегі кәдімгі оқулықтар, кітаптар аз еді. Енді
жоғары оқу орны, мектептер деген мәселелерді тікелей мемлекеттің жаңағы жоспарлауымен жасалатын дүниелер, ал біз жеке баспамыз. Мемлекеттен егер мынандай бір жоба бар еді деген, сіздер қатыссаңыздар, сіздерде тәжірибелі редакторлар, аудармашылар бар екен десе, біз қарсы емеспіз. Ал енді ол мемлекет, ол оған арнайы, ол үлкен еңбек, үлкен қаражат бөліну керек, сондықтан ондай дүниелерді мемлекет тарапынан болу керек деп есептейміз. Дұрыс. Мына екінші кітабыңыз «Жетім қозыдай» қалып қоймасын, оны да таныстырып өтсеңіз. Шерлок Холмстың басынан кешкендері, Артур Конан Дойл. Ой, бәрекандай керемет. Бұл кітапты ағылшын тілінен аударған, аудармашысы бар. Мен бұл кітапқа редактор болғам. Сондықтан сіздерге бір аударған кітабымды және бір редактор жасаған кітабымды алып келіп отырмын. Әдемі екен. Осы жаңа сіз айтып алдыңыз, редакторлар өте көп жұмыс жасайды деп. Енді осы аударма мен редакторлықтың айырмашылығы қалай болады және де қиындықтары қандай болады? Егер жақсы аудармашы табылса, ол баспаның бағы. Өйткені ол аудармашы өте біріншіден аудармашы тек қана жай мағынаны беріп қана қоймай, ол анау сөйлемді, сөйлемнің құрылымын дұрыс құрай алатын, оның үстіне таза қазақы ойлай алатын, өзге тілді білгеннен бөлек, таза қазақы ойлай алу керек. Қазір өте қиын. Ағылшын тілін білетін мамандар көп, бірақ олардың барлығы қазақ тіліне кәдімгі өзіміздің шырайлы тілімізді жақсы біле бермейді. Сондықтан редактордың міндеті, біз көбінесе редактор ретінде жазушыларды, ақындарды, яғни шығармашылық адамдарын ұзақ жылдар бойы осы баспа саласында редактор болып жұмыс істеп келе жатқан, сондай адамдарды жалпы жұмысқа алуға тырысамыз. Редактордың жұмысы негізгі міндеті кітапты ешқандай көз сүрінбейтіндей оқып келе жатқан кезде, кәдімгі қазақ тілінде жазылған кітап қой мынау, бір қазақ авторы жазған ғой деген сияқты ой қалдыратындай етіп, кітапты оқырманға солай жеткізу. Керемет, кәдімгі жұмыстарыңыз бізге ұнап отыр, ана қазақ тілінде жазылған кітаптарыңызды оқымыз келіп кетті. Енді осы орайда тағы да қандай жоспарларыңыз бар? Алдағы уақытта бір тізім бар шығар сізде бекітілген? Бекітілген тізім бар, және олар қазір процесте. Көптеген құқықтар алынып жатыр, енді ол құқық алынғаннан кейін ол бір жылдың, екі жылдың жұмысы, оны аударып, баспадан шығару. Өте көп кітаптарды алып, аударып жатырмыз, шығарып жатырмыз, жұмыс жасап жатырмыз кітаптармен. Оның барлығын қазір тізіп отырсам, меніңше таңғы бағдарламаларыңыз таусылып бітіп қалады. Жұмыстарыңыз қиын, бір жағынан қызық деп айтсақ болады. Өте қызық жұмыс бізде. Ал енді осы кітаптарыңызды қайдан таба аламыз? Жалпы біз көрермен қайдан алсақ болады? Бағасы туралы мүмкін білерсіз. Бағасы, әр кітаптың бағасы, жаңа айтып отырмын ғой, шығынына қарай әртүрлі қойылады. Ал кітап барлық жерде қолжетімді. Меломанға барыңыз. Каспи кезет дүкенін ашыңыз, кез келген жеке кітап дүкендері ма көшедегі, біз барлығымен жұмыс істейміз, тіпті базардағы оптовиктермен де бірге жұмыс істей береміз. Кейін кім келіп кітап алғысы келеді, кімде сұраныс бар, оларға мысалы оқырман барып сұрайды ғой, бізге мазмұндаманың нандай-нандай кітабы керек етпесе, ол кісілер өздері бізді тауып алады, келеді, алады. Осылай жұмыс істей береміз. Сұранысқа ие дедіңіз, иә? Жақсы сұраныста, өте жақсы сұраныста. Енді оны біз қазір рейтингтер әртүрлі жүреді ғой. Солардан анықтаймыз, кітаптар өтіліміне қараймыз. Қазір жастар да, үлкендер де осы кітап оқуға ден қойып жатыр. Тағы бір сұрақ қойып үлгерейінші, иә? Енді мынандай кітаптар біз бұрындары мектепте оқып жүрген кезде кәдімгідей оқитынбыз. Қазір жастардың қолынан ұялы телефон түспейді деген сияқты. Сіздердің осы еңбектеріңізді онлайн түрде оқуға бола ма? Қандай да бір білмеймін, сілтеме арқылы сатып алып, кіріп, оқып дегендей. Жоқ әлде міндетті түрде баспадан шыққан дүниелерді алу керек пе? Дәл қазір баспадан шыққан дүниеде алады, бірақ болашақта бізде ол мәселе жөнінде жұмыстар істеліп жатыр. Болашақта онлайн платформа болады. Кітаптарына қазір мысалы мынау ресейлік бір жаңа приложениелер бар ғой, арнайы кітаптың бір белгілі бір тарауын оқиды, одан кейін ары қарай сатып алады. Мүмкін солай ма? Ол жағын енді жұмыстар істеліп жатыр, жоспарланып.
Бәрекелді. Баян ханым, жұмысыңызға шын жүректен сәттілік тілейміз. Өте керемет нәрсемен айналысып жатсыздар. Сәттілік. Рахмет. Келгеніңізге көп рахмет. Көргеніңізге өте қуаныштымыз. Алдағы уақытта да келіп тұрыңыз. Негізі сіз арқылы білетін болдық біз Бақтияр екеуміз. Қандай бестселлер қазақ тіліне аударылды дегендей. Рахмет келгеніңізге. Ал біз қазір кезекті жарнамаға береміз. Экраннан алыс кетпеңіздер.